Tak. Arınca Aha, on. sesini niye 0,06 var oy? Aha. Sen de 13, ben de 16. 13, 16. Sen 24. Bal mı? 24. Bal. Asıl kan kalacağı day. Saat saat. Salmat mı? Есептерің бар ма? Сұрайтын. Есептер бар иә. Айт жүрсейші. 11.89'dan 15.21. 10.89 десе иә. Сосын 94'ten. 94'ten жоқ. Жоқ, жақсы. 11.04'ten 15, 16, 17, 28, 29. 28, 29. 05'ti. 05'ten 12, 16. 12, 16. 28, 30. Так. Сосын. 06'dan 11, 13. Каз, каз, каз. 13 сосын. 17, 16. 17, 16. Диана, не дейсің? Мен де 11, 04 айтайын. Аха. 8, 12. Сосын? 11. 8 деген ба? Парамагнетиктер? Иә, 8, 11, 12, 10. Анау, миу үлкен бірден деген болады. Не бар? Сосын? 9. Baş çağına nursun mu? Yani ne oldu? Az elektrometre kırıkmıyım. O yerde ne oluyor? Andi. Bıraktar. Değil sırak mı? Tak, karıcı. 18-9'a gettik. Birinci 15'inci hesap taşan. 15'inci hesap. Buna yerde bir şarap et. Kona hesap. Так, суретте кедергілер берілген бұрыштардың керіне. Жалпы керіне табу керек па? Жоқ. Жоқ, жоқ, жалпы емес. Кедергісі 4 ом болатын дейді. 4 ом болатын қайсы деген? R3 па? R3. R3. Қачы, мінерде ұлып табу керек қой, а? Ұшып табу керек. Полны жалпы керіне оқан жеген, ұ жалпыса. 10 вольт. Так, бұл не істеуге болады? Бірінші R-дің жалпысын тауып алайықшы. Найденің жалпысы қанша болады? R1 2. 1 2. 1 болады. 1 болады. 1 болады. 1 болады. 1 болады. R жалпысы қанша болады вообще? R жалпы 5. 6. 5. 1 плюс 4 тең 5 болады. I жалпысы қанша болады? Жалпы 2. Жалпы әр жалпы. Тең 5-ті бөлемін 10-ға ма? 10-ды 5-ке бөлемін. 2 ампер болады. Так, ток күші. Қара, мына жерде плюс болады, мына жерде минус болады. Ток күші былай қарай жүреді ғой, а? Міне. 5 ампер келіп жатыр. 5 ампер келіп жатыр. Мына бір нүктеге келген кезде 2-ге бөлінеді. 2-ге бөлінеді. 2 сонда 1-1-ден. 1-1-ден кетеді. Мына жерге келген кезде қосылады, қайтадан 2 болады. В общем, мынау R3-тен ол 2 ампер ток өтеді да? 8 болады да. Сонда U3 деп жазсақ бола ма? U3 I көбейтілген R3 деп жазсақ бола ма? I 3. I 3-іміз бірақ I жалпыға тең да? Тең. Сонда 2-ні көбейтемін 4-ке 8 вольт болу керек қой? 8 вольт болу керек. Тағы бір нәрсе айтып кете салайын. Мына нүктені, мынау екі нүктені, мен қазір көкпен белгілеп отырмын. Электр тізбегіндегі түйін деп атайды. Түйін деген не ол? Бөліп жібереді. Түйін деген үш өткізгіштен жоғары қосылған нүктелердің тоғысқан нүктесін түйін деп атайды. Міне. Бұл жерде мына жерде бір өткізгіш тұр, мына жерде бір өткізгіш тұр. Е, мынаған мынаяға жалғанған үшінші өткізгіш тұр. В общем, үш
3 сымның бір-бірімен жалғанған жері. Кемінде 3-е болу керек. 54-е, 5-е барға кете береді де, бірақ 2-е болса ол өткіз кейін деп аталмайды. Түсінді ма? Иә. Ең мынау да түйін мені. Кеттік. Қай жерде? 21. 21 дейді. Беріктік шегіне есеп шығарайық, шағайық 17-ні. 17-ні дейсің ба? 17-ні шығармады ба біз бағада? 17 қысым ба, сонда? Беріктік шегі. Механикалық керіне ме? Беріктік шегі, иә. Шықпады моза? Білейтін сияқты ма? Диаметр 0,12. Радиусы қанша болады, сразу айта салыңдаршы. 6 кубит 10 миллиметр 3 бар, минус 5 деп жазсам бола ма? Аха. F тең 7,5 ньютон болса, жіптің беріктік шегі. 4 дәрежесі емес па, минус? Сигма сұрап отыр ғой, мынау ғой. Сигма тең мынау. F бөлгенді іске сала алмайсыңдар ма? Иә. Болды ма не? Иә, просто S-ті бүйтіп аласыңдар да, ол Пойер квадрат. Иә, жіп деген кәдімгінен де ғой, мынандай да, оның қалыңдығы бар. Бұның қимасының ауданы пиер квадрат болады. Осыған саламыз болды, шығады. 7,5-ді бөлем 3/14 көбейтілген мынаның квадраты. 6 көбейт 10-ның минус 5-тің квадраты. Минус 5 па? Иә. Минус 5. Миллиметр ғой мынау, қарасай, миллиметр. Нөл нөл алты ғой, минус бес болады. Нөл нөл алты, оның минус үш дәрежесі Рамазан. Наяқта 2-0 бар, сонымен 6 көбейт 10-ның минус 5 болады бұл. Болды. Давай, жазып алыңдар. Скрин жасап алыңдар. Өшірім. Так. 21 дейді. 21. Жиырма бір не дейді? Ауырлық күшінің жұмыста берді. 4 метр сегіз жылдамдықпен вертикаль жоғарылақтырылған массасы 0,5 кг. Ең жоғар биіктікке көтерілген ауырлық күшінің жұмысын табу керек дейді. Аштық айтып тұрсыңдар, ашты. Аш в квадрат бөлінген 2g. 0,8 метр болады. В 0. Аш максының формуласы осы емес пе бізде, иә? Так, 4-тің квадрат бөлінген 20 болады, 16-ны бөлем 20-ға, 0,8 бола ма? Аха, 0,8. Болды ауырлық күшінің жұмысы. А тең не болады? MGH болады. MGH болады. Масса 0,5, 10 болады, H 0,8 болады. 4 жоғыл. Минус. Минус мен. 4 болады. Таңбасына минус қоясыңдар. Неге өйткені ол жоғары қарай кетіп баратыр ғой. Жоғары қарай кетіп баратыр дене. Ал ауырлық күші всегда қай жаққа қарай бағытталады? Төмен қарай. Төмен қарай. Сонда минус 4 деген бар ма? Минус 4 деген бар. Сосын H. H болады. Алдындағы 0 сияқты, FS көшесі. Иә. Кеше 12-ші есепті талдап атқан кезде біз анау кетіп қаппыз ғой. Мынау ауырлық күш. Короче, дене былай тұр да, ол жерде. Массасы дене. Горизонталь бағытта тұр да, анандай жазықта. Былай қарай тартып барады деген де, онша F осылай. Орын ауыстыру да осы бағытты да міне екеуді. MG астыға. MG астыға. Астыға әсер етеді MG. Косинус 90 градус. Короче, косинус 90 градус қой нерде ше? 0. Короче, мынау ауырлық күші жұмыс жасау үшін мынау дене жерден аш биіктікке көтерілу керек. Жерден көтерілмесе ол ауырлық күшінің жұмысы всегда қаншаға тең болады? 0-ге. 0-ге тең болады. Түсерімізді ескермегенбіз нерде. Асығыз. Бір ауырлық күші, ауырлық деген сөзді мән бермей тастап кеткенбіз ғой. Кеттік. 21-ден кейін 22 дейді. 22. Температура паскаль қаныққан будың тығыздығы. Бұл формула кәдімгі Менделеев квадрат теңдеуімен шығады, иә. ПВ тең. ПВ тең ро М бөлінген М РТ. Просто M-нің орнына біз нана бар қоя саламыз. Массаны көлемін тығыздықпен байланыстыруға болады ғой, иә? ПВ тең.
Rova M RT. Qalsın bizə. Sürdün Nuran tapaslamız bol. Bir cavab çıxıb qaldı. Va M bölgəni osqan saldın mı? Negizi? Yek onun iş bolat M 18 onun 3 minus 3 bolat R'miz 8 31 bolat T'miz 127 400 bolama kança bolat 300 ba 400 Den kıskart çöyleş kança bolat 200 bolat 2 minus 8 toz Mına men nə getdi? No 9 bolar, buna qancı bolar? 100 bolama? 100 boladı. Buna 0 men 0 getdi. Qaraq, 1 bütün bir nəsə degen boladı qo, 1 bütün 1 bölüngən. Sonday bolama? 1008 va 1080 sonday. Buna anlağam 2 nöldü nəyə qaçı versən, bunda cavabı nə ol? 9 bölüngən 831. 9 bölünen 831. Onun min plus 2 0 bütün 0 bölü. Karışı. Ağay, 0 bütün emes, 1 bütün çıkıyor gerek ha. Dırsqa endi mınau minus minus derece joqarqa ketedi. 1 bütün 0 bir nese çıkadı, onun minus 2 derecesi bolat da. Cevabını turlayıp bolsaq bizde походu mınau kemin diye. Mınau bola ma, J bola ma? S ma? Ya, S men J. Mınau ekeu ma? Gram men kilogram. Cevap точно olsun. Мен кеше 8-2 деп көрүп соң келтире алмадым. Жоқ. 18-09 ма? Осы болу керек. Осы болу керек. Қазір мен көре саламын. 18-09. Фейзеп номері 21 ма? 22. А, С, G жоабы. Мен жооп кате көргөнмүн ушуну. Болду, кеттик анда ары карай. Так, 22 кетти. 30 дейди, последний эсеп 30 экен. Отуз бул релятивдик механика боюнча чыгарабыз буну. Буну булай чыгарабыз экен. Дене жарыктын жылдамдыгына жакын жылдамдықпен қозғалған кезде оның өлшемдері өзгереді, массасы артады, масса артады. Ұзындық не істейді? Қысқарады. Уақытша уақыт баяулайды дейді. Короче, мынада үш формула бар. Осы үшеуімен шарасыңдар ғой мені. 1 минус v бөлінген s-ның квадраты деген. Мынау 1 мынау. L болатын болса, L тең L нолевой 1 минус V бөлінген сының общий квадраты. Тау болатын болса, уақыт болатын болса. Мәлі ғой. Қайтағыттың еседі. Ал арнайы салыстырмалық теория дейді да. Релятивистік механика. Бұл кезде жылдамдық өте көп болады. Қара, бүйтеді. Электронның тыныштық массасы, массасы тыныштық массасынан екі есе артық болады дейді. Тыныштық массасы мен М нәлі ғой деймін мені. Тыныштық масса. Ал М деген қозғалыс кезіндегі массасы. Сонда мынау көп болып тұр ғой менде. Мынау мынадан көп болып тұр. Қанша есе? Екі есе. Вот жылдамдықты сұрап жатыр бізде. Мына формулаға барып салам қарындар. M тең M0 1 минус V бөлінген S-ның квадраты. Қарындар, бүйтеміз. M-нің орнына 2 M0 қойды қоям. Тең M0 1 минус V бүйтіп жазсам да бола береді негізі. Келісесіңдер ме? Алан, V квадрат, C квадрат деп. Так, екеу қысқарады. Екеу қысқарады. Не қалады екен аяқта? 2 тең болады 1 бөлінген түбірдің асты топшы ма? Иә. Енді мынаны бүйтсек бола ма? 2 тең 1 тең деп. Иә, бүйтіп жазсам түсінікті болды ма сендерге? Иә. Квадрат, C квадрат. Енді түбірден құтылып не істеймін мен? Квадрат. Квадрат. Мен на тақтан толып қалды да мен же. Не қажа жаза беремін мен же.
2 бөлінген 2. 2 жағын квадраттайын мен. Квадраттасам. Мынандай болады. 1 минус v квадрат бөлінген s квадрат тең 1 бөлі 4 болады. Енді 1 бөлінген 4-ті сол жаққа жіберем, анау v квадрат s квадратты оң жаққа жіберем. 1 бөлінген 25 болады. 1 бөлінген 4, 1 минус 4-тен. Ya 4'ten 3 болады ғой, v квадрат s квадрат. Сонда мына жерде не болады? 3 бөлінген 4 тең болады v квадрат s квадрат. Осы жерден v-ны табатын болсам 3 көбейді s квадрат бөлі 4 болады. Түбірдің астында. Дұрыс па? Иә. Бұдан шығады. Бұрасы 3 болады, s квадратына 2 болады. Иә. Бұл жауап. Бұл жауапты тағы да бір вариант болу керек. Тағы да бір вариант болу керек. Болды жоқ. Негізі ада келу керек, бірақ полностью төресінде тұрған. А жоқ, айымыз. Меніңше, жігіттер, 3-ті 4-ке бөлсең қанша болады? 0.75 па? Иә. Иә, 0.75 дер. 0.75 а жоқ екен. Ол келмейді ғой. Бол, бол. Осы бір жауап екен ғой. Болды. Есеп түсінді ме, балдар? Иә. Жақсы, оңай есеп негіз бұлар. Иә. Так, 10.94 нұсқаны ашамын. Тақтаны өшіремін. 10.94. Айсултан Мамнуля, Мерей, Кейна, Жанар. Бүгін 9 отырсындар ғой, 9. Бізге вообще жаман болды ғой еже. Адам таппай. Мына есепті, мына 26-шы есепті шығарғанбыз ғой біз жігіттер, қыздар. Не туралы? Шығарып қой. Бұл есепті шығарғанбыз ғой, қайта қайта шығара береміз ба? Иә, шығарып қой. 83 мм. 8-де 3 см, 83 мм шығатын еді ғой. Мен YouTube-қа кешегі оның алдыңғы оқшын барлық видеоларды салып қойдым мен ше. Егер анау қалып кеткендерің болса соны ашып көріңдер, мақма. Так, 11.04 ташам, 11.04. Болды ма, бір ақ есеп па не? Бір ақ есеп сұрадыңдар ғой өздерің. Көрік қайсы. Сол алдында вариантпен бірдей болшын ғой. А, бірдей ме? Прям бір дей ма? Айтам қай варианты. Қазір айтам қай варианты. Так, 11.04-тен 8-ден бастап сұрасыңдар. Так. 8 парамагнетиктер еді. 10.88 мен бір дей. Прям бір дей ма жанар бәрі? Прям бір дей, тексеріп шық. Так. Ой, не опытно. Мына бар ғой қарандар. Зат магниттік қасиетіне байланысты 3 топқа бөлінеді. Дұрыс па? Парамагнетик. Иә. Парамагнетик болса қайсысы болатын еді? Е. Яғни нью 0 бірден үлкен болса парамагнетик болады. Парамагнетик. Ал бірден кішкентай болса ше? Диамагнетиктер. Диамагнетик деп аталады. Ал бірден өте көп болса ше былайынан? А варианты ферро. Жоқ, А варианты келмейді ол. Ол наоборот ол. А, ой, наоборот. Ферромагнетик. Ферромагнетик. Бұл үшеуін жаттау керек болды, басқа вариант жоқ мұнда ше? Бұл үшеуін жаттап аламыз. Парамагнетик бірден үлкен. Диамагнетик кішкентай. Мына бірден өте үлкен болады. Мынаған ферро мысалы жатады, темірлер. Никель деген элементтер. Так, 10 дейді. 9 да бар екен, 9. 9 не дейді? Электрон, протонның заряд таңбалары. Электронның заряды минус болады. Теріс 10 да? Протон бейтарап болады. Протон 10. Протон 1-ден 1. Ол 10 заряд. Қайсы болсын да? Сыжылы болмайды.
10-чи дейді. Бірдей стакандарға бірдей биіктікте су құйылған, әр стаканға массалар бірдей мыс, біреуіне мыс салынған. Так, екіншісіне. Алюминий ғой бұл жерде. Алюминий. Алюминий. Так, қорғасын дейді. Игрек бұл. Қорғасын. Кені тығыздығы аз. Массалар бірдей, массалар бірдей. Так, так. Көлемі, бұл жерде көлем ұлғайып кетеді ғой алюминийдің. Былай қой, массалар бірдей болу үшін мынандай болады. Масса тығыздыққа тура пропорционал болады. Тығыздыққа. Көлемін табатын болсақ қалай болады? Көлемін табатын болсақ нерден? M бөлінген ρ бола ма? А, ρ. Так, сонда көлем тығыздыққа тура ма, кері ма? Кері. Массалар бірдей болса, осылай алсам болады. Сонда мынау тығыздығы аз болса, көлем көп бола ма, аз бола ма? Тығыздық аз болса. Тығыздық аз болса, мұна көп болады, көлем көп болады. Вот, көлем көп болатын болса, мысалы, дәу затты суға салсаң, көбірек көтеріледі, кішкентай затты суға салсаң, ол азырақ көтеріледі. Өйткені өзінің көлеміндей орындалады осы судың ішінен. Сонда мына жерде тығыздығы азғандайының биіктігі көп болады сонда. Қайсы азғандай мына жерде? Алюминий. Алюминий салынған биігірек болады. Бұл алдын талдағаны көп болады. Так, 11 дейді, 11. Архимед күші. 11 А шығады. Роджи В дене. В денені просто бүйтеміз. А, Б, С. Міне. Мына үшеуін көбейтеміз. Көлем шығады. 3 шығады. 3 шығады. 0.3. Так, 12 дейді, 12. Тақтан өшіремін. Я бұл. 11 үш емес, бұл жерде жартысына дейді ғой. Я бір жарым болады, бір жарым килонет. Я бір жарым. Қайсы нома жартысына дейін? Жартысына дейін бар екен, жартысын аласыңдар, я? А, болды. Мынау жылдамдық. В нолевой бар бізде? В нолевой бар бізде? Кеше ғана айтты ғой? Кеше айтты ғой, бір. Үдемелі бір болады ғой. Бір жекрай. Кеше болмағандар шығар. Айта бер, айта бер. 12, 12-ден кейін 15. 15. Ай, есептен бәр пробный ентіде келді. Ернеуіне дейін суға толтырылған екі бірдей шелектің біреуінде ағаш білеуші жүзіп жүр. Осы шелектердің салмақтары дейді. Осы шелектердің салмақтары. Бірдей болады. Екіншісінің. Өткені, ана... Неде? Аса-аса. Білеушені сал жүрсек, соның массасындай су төгіліп кетеді, сол үшін шелектен салмақтары бірдей болады. А, ернеуіне дейін деген бе? Иә, иә, иә. Иә. Болды. Бұл жерде бірдей болады жауаптар, ша? Жауаптар бірдей болады. Анау, нандай бар еді ғой? Сұйыққа батырылған дененің денеге әсер ететін күштер, в общем, дененің ауадағы сұйықтағы салмақтар деген, ша? Тең. Сұйықтағы плюс Архимед деген бар ғой бұлай, а? В общем, мынау су толып тұр. Су толып тұр, прям. Осыған бір затты төбесіне салатын болсақ, міне. Заттың көлемі қанша бататын болса, в общем, да, бұлайынан. Осынша көлемдегі сұйық сыртқа қарай төгіліп кетеді, да? В общем, мына сұйықтың біраз бөлігі жерге төгілді деген сөз ғой. Вот. И осы мынау төгілген заттың массасы, салмағы мынау Архимед күшіне тең болады да. Короче, осы шығып кеткеннің салмағы мынаның салмағын құрап тұр да, екеуі. В общем, бірдей болады жауабы екеуінде де. 10 минуттан кейін біздің видеомыз тоқтайды. Так что бірек есептер шығарып үлгерейік. Так, 17-ні көрейікші, 17. 16 дей ма? 16-ны біз шығардық қой біз. 24-те 8 болды ма? Қанша болды? Иә, 24 мен 10. 25-те 10. 25-те 10. 25-те 10 бола ма? Шығарғанбыз ба бұны? Иә, кеше шығардық, 24 шығардық қой кеше. Ол басқаша дейді. 24 пен 8 емес пе? 24-те 8 шықты ғой. 25-те 10 шығады. Басқа есеп шығарғанда мен. Көресілік А тең 2 болады. Жылдамдық В тең 10-ға 10 болған кездегі дейінгі 5 секунд, да, 5 секунд, біз 4 секунд шығарғамыз.
5 секунд. 4 секунд дедим. Хмм, я. Вадин, аты болот. Так, вымыз 10 болот. А, канчага 2 кетти. Сонда ты тең 5 секунд. Полный жүргөн жолун таба дегенбиз го, я? Сондай ма? Хмм. Сонда несе? Я, дурс, дурс, а, болот. Баштапкы жылдамдыгы ма? Сол жол. Ат квадрат бөлінген 2. Ат квадрат бөлі 2, 2 көбейті 5-тің квадрат бөлінген 2. 25 метр болады. Ал енді жылдамдықтың өзгерісі. Воналевой бізде 0-ге тең. Вымыз қаншаға тең? 10-ға тең. Ал осы жердегі дельта вымыз қанша болады сонда? 10. 10 метр секунд. Міне, 25-те 10 болады. Біздің тестте жаңағыдай қателесіп кетпеңдер, келгенде. Иә, мен тестке барған кезде каждый бит дословно оқып отырасыңдар ғой бейді. Он жетін сұрадыңдар ма? Он жетінде сұрапсыңдар. Температурасы салыстырғанда алып қалдық. Бұл көлем массасы. А он жетін мен көрсе салайын. Деді. Температура 25 деген қанша болады? 273. 23. 27, 309 ба? Әлі? 298 ба? 298. 298. Көлем 40 болады. Алғалдылық фи 0,25 болады. Су буының массасы М сұрап жатыр. Ро берілген екен. Ро 23 көбейту 10 минус 3 дәрежесі. Короче, бейтеміз. Роның мынандай формасы бар да? Ро кәс. Ро бөлінген ро қаныққан бұл деген бар ма? Иә, иә. Партиялымыз. Осы жерден роны тауып алайықшы, төбедегі роны. Осылай болады, аха. 0,25-ті көбейтейік, 23 көбейті 10-ның минус 3-ке көбейтеміз. Қанша болады? Қанша болады? 25-25, 600-бір, 500-бір бөлігі арқылы. 5-те қанша болады? Бөлш. 5,75. Қанша? 5,75. 5,75 болды. 10-ның минус 3 дәрежесі, аха. Ал енді массаны тапсақ... 5,475. Ya, massan tapsak massa rovu yemiz mi bizdeki? Вот осы роны қоямыз да енді 5-те 75, 10-ның минус 3 дәрежесі. V-ны 40-ты, осын 40-қа көбейтесіңдер енді. 230. Короче, 230 болайын деп тұр ғой жауабы. Грамм болады. 230 грамм. Дәл осы сәтті шығарғамыз біз. Иә, шығарамыз. Так, 17-тен кейін 17-тен кейін. Так, так, так. 28, 29. Екеуі қапты. Есеп түсінді ма? Өшірем. Иә. 28, 29. 8. Так, ток көзіне қосылған жазық энергиясынанша арасын диэлектрлік өтімі болатын толтырса энергиясы дейді. Энергиясы. А, бұл бұлай ғой мынау. Конденсатордың энергиясы. Бұлай болады. Жазық конденсатор еще. С у квадрат бөлінген 2 болады, дұрыс па? 2. Я С-ның орнына қоямыз. Енді С мынаған тәуелді болады ғой. Ол жазық конденсатордың электр сиымдылығы мынандай болатын еді. Эпсилон, эпсилон нөлі ғой. С-ымыз Е-ге тура пропорционал болады. Мынаған. Сонда көбейтіледі. Эпсилон 2 есе артса, мынау 2 есе артса, С-да 2 есе артады. Ал С 2 есе артса, энергиямыз да 2 есе артады. Дұрыс па? Сонда энергия 2 көбейт 10-ның 7 болған еді. Соңында 4 көбейтілген 10-ның минус 7 болады. Жауап болады. Тағы да. Ал С вариант 0,5. С варианты болады. Екеуі болады. Так, 29 дейді. 29. Балонда массасы 30 кг. Ауа молекуласының N1 санының көлемі 16,62. Бір қалыпты температурада 17 градус Цельсий ауа молекуларының санына қатынасы дейді. А, мынау Т-ек 17 деген 290 болады. Қатынасы. Так, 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 так. Короче, N1 бөлінген N2 болып тұр бұл жерде, иә? Маған бірінші мынаны тауып алу керек міне. Екі мынау 17 градус ауа молекуласының санына қатынасы дейді да. Так,
Onu kay formula men çıkaramız. Tak tak. En ten. Pabı men çıkarsak bol ama. Balon da masas. Ağay bar eken jibereyim ba? Osu ma? Ya dal öz. Jibere sal, jibere sal. Endi gayt tapkam son ayta sal. Kısım men çıkaramız ba? Bulay? En ten. Birinci nen tabu bağan? En ten. En bölümgen ülkenem. En a degençe. Aha. Son men tabu bağan da birinci a. İyi odan en ekin tapkan. Şerdin ma? Ol kuva ena bölüngen ertanın yekin tabu bağan en ekini. Вот en ek osu men çıkardı mı? En ek osu men çıkardı. İki on kısartasın. 1.15 çıkamasın. Ya buna jerden en ekini tabamız birinci. Mana formuladan. En ekini tapsak PV en Avogadro bolat bölüngen erta. Болды. Осы шығады N2. Ал N1-ді мына мен табасыңдар. Дұрыс бағана сен айтқан. N бөлінген мольдік масса көбейген N Авогадро. Мынау N болады. Екеуінші ит бір-біріне бөлесің. Қанша болады екен жауабы? Айтсаңдаршы. 1.5. 1.5 бола ма? 3 бөлінген 2 деген жауабы. Болды. Сығына жауап болады екен. Болдым. Бітті мына вариантты. 51.05 çıkaramız şimdi. Tak. Как раз ана новый трансляция мен өтеміз ғой деймін онша. Қазір өшіп қалады ғой қазір. 51.05. Ау. 2 минут бар екен. Жазылып тұра ма не ол бір жерде? А, нерде тұр екен ғой? Иә, время конференции 2 минут. Иә. Так, бұдан 28, 30, 12 дейді. 12 де бар екені. Бетінде балдар, мен өшірейін да. Братла, мынаны новыйдан бастайық та. Мағыма өйткені запис жазылады да. Берей ма? Жақсы. Қазір өшірем, басынан қосыламыз. Сақталасын, ау.